Ал достар, мына жерде тағы да бір кеңес. Апайымыз айтып отыр, ауылдан келген апайымыз, жаңағы ақсақал қалай болды деді? Ол шетпе дейді, ана кәдуілгі маңдайдың тамырынан буындырып тұрып, сол жерден тамырдың қанын алады. Ол адамның организмінің 5 литр қаны. Одан алуға бола бермейді. Оны алу үшін жылда алу керек болады. Ол жылда алу керек болады. Ол анау ол сақинесі бар адамнан алу керек. Дәл сіздің анандай миыңыз қозғалып тұрғанның ешбір о да пайда бермейді. Бұл кісі миы қозғалған, содан бұл кісі содан кейін енді білмейді ғой. Білмегеннен кейін бұл кісі сол әлгі тамырдан қан алдырды. Тамырдан қан алдырды. Оған басылмайды, ол сірәда басылмайды. Ол өйткені мида тұр ғой бәрі. Ол анау әлгі анандай қан алдыру, ол тегіннен атам қазақта бар, бірақ ол алатын кісі айыру керек. Ми шайқалды ма? Жоқ, ана сол неменеден болып тұр ма? Қаннан болып тұр ма? Солай алу керек. Сақинадан, сақинадан. Солай алу керек болады. Бірақ ол кісі біліп тұрған жоқ. Алды, айтуға алып берді. Бұл кісінің басы сонда жазылған жоқ, ол жазылуға тиісті емес. Негізі достар, мен сондықтан айтарымыз осы, кез келген адамға барып басыңыз ауырса, жаңағы шетпе дедіңіз, шетпе. басының тамырына қан алдыруға бола бермейді екен. Сақинасы бар адамдарды алдыру керек. Солай. Жақсы достар, мен сіздерге пайдалы ақпарат болсын деп, сондықтан денсаулықты өздеріңіз күтіңіздер, денсаулықтарыңызға өздеріңіз жауапты болыңыздар. Ақсақал, сізге рахмет. Жүрсеңіз өстіп, елдің, халықтың денсаулығын жақсартып жүре беріңіз. Сізге тек қана жақсылық тілейміз. Міне достар, көрдіңіздер ғой, осы адамдар келіп кетіп жатыр, ауылға бәрінен аман болыңыздар.